Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың өкімімен Леонид Прокопенко Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары, президент әкімшілігінің Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының меңгерушісі қызметіне тағайындалды. Елбасы қабылдауында Леонид Прокопенконың саладағы тәжірибесін атап өтіп сенім білдірді. Сондай-ақ ассамблея аясында атқарылар мақсат міндеттерге қатысты бірқатар тапсырмалар берді. Давно вы работаете в ассамблее, в аппарате работали. Сейчас я хочу назначить своим заместителем по ассамблее народа Казахстана и заведующим секретариатом. Опыта достаточно. Знаете культурные центры, все областные организации. Как вы относитесь к этому? Я благодарю вас за высокое доверие. Маған үлкен сенім артып отырғаныңыз үшін алғысымды білдіремін. Үмітіңізді ақтауға тырысамын. Бұл маған жүктелген үлкен жауапкершілік, әрі ауқымды жұмыс орны. Алайда ассамблея қазіргі таңда қоғамдағы тұрақтылықты сақтауға арналған бірегей институттардың бірі. Әрине, ассамблея сіз үшінші жаңғыру және рухани жаңғыру аясында қойған тапсырмаларды орындап, жұмыстың нәтижесін көрсету керек. Мы гордимся ассамблеей. 1 марта день создания нашей ассамблеи. День благодарности наших этносов друг другу. Благодаря этому страна стабильная, развивается. Есть хорошие взаимоотношения, доверие между людьми. Это очень важно. Учитывая ваш опыт в этой отрасли, давайте будем работать. Очень важно, чтобы региональные все культурные центры, которые есть, активно работали среди людей, разъясняли все, что мы делаем.